Жастарды жұмыспен қамту және кәсіпкер болғысы келетін кейінгі толқын өкілдеріне жеңілдетілген несие жайлы ақпарат беру. Осы мақсатта облыс орталығында кезекті рет іс-шара ұйымдастырылды. Онда жас кәсіпкерлер жобасының тиімділігі мен мүмкіндіктері түсіндірілді. Айбек Қасымбек өз жеке кәсібін ашуды армандайды. Тың идеялары жетерлік, табыс әкелеріне сенімді. Іскер болам деген адамды ілгерілету үшін мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдауды сондықтан тиімді пайдаланғысы келеді. Кәсіпкерліктің әліппесін ол арнайы курстан бастады. Енді жеңілдетілген несие жайында ақпаратқа қанығу керек. Бүгінгі іс-шара таптырмас мүмкіндік. Барлық сауалдарына жауап алды. Программы направлены на развитие молодежи. Жастарға бағытталған бағдарламалар өте жақсы мүмкіндік. Бізге көп көңіл бөліп жатқаны қуантады. Өз ісімді ашып, болашақта іскер азамат болсам, ел игілігі үшін бар күш-жігерімді жұмсауға дайынмын. Қазір мемлекет бізге қолдау көрсетіп жатыр. Сыйға сый, аяғымыздан нық тұрып алғасын, неге елдің көркеюі үшін аянбай еңбектенбеске. Кездесу барысында жастарға тек жеңілдетілген несие жайында мәлімет беріліп қана қоймай, бос жұмыс орындары туралы да айтылды. Өзге қалалардың да өкілдері арнайы келген. Олар өз өңірлеріндегі бос жұмыс орындары мен кәсіпкерлікті сол жақта бастағысы келетін жастарға ақпарат берді. Біздің қатарымызға әрине біз жылына 4 рет жас жаңағы үміткерлерді жұмысқа қабылдаймыз. Әрбір алғашқы даярлық курсына жіберу кезінде 100-ның үстінде осындай жас түлектер келеді бізге. Мүмкін осындағы жас мамандар өздерін Елордада жұмыс атқарғысы келетін шығар. Ол жақта мысалға қызметкерлерге бөлінетін жәрдемақы дейміз ғой, жаңағы үйді жалға алған кезде төленетін жәрдемақылар бар. Төленіп тұратын және астаналық берілетін қосымша үстеме ақылар бар. Ағымдағы жылдың басынан облыста ауыл аймақ тұрғындарының табыс көзін арттыру мақсатында ауыл аманаты бағдарламасы жүзеге асырылуда. Бұл жобаға қазынадан 1,6 миллиард теңге бөлінді. Ерекшелігі жылына 2,5% мөлшерлемемен кәсіпкерлерге несие беру. Бүгінде бірқатар азаматтар оның шапағатын көріп үлгерген. Рассматривать уже эти заявки. Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өтініштерді қарастыруда. Қазірдің өзінде 12 несие бөлінді. Тағы бір қатар азаматтар құжат дайындау кезеңінде. Бұл бағдарлама жастардың ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруде жеке кәсібін ашуға қолайлы болып табылады. Еске сала, 2022 жылдың наурыз айынан бастап елімізде жастар практикасы және алғашқы жұмыс орны жобалары аясында 180 мыңға жуық жастар жұмыспен қамтылған. Оразғали Нұрғалиев, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.